Народное радиода Жұлдыз жорамал. Армысыз тыңдарман, назарларыңызға ертең 9 наурызға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Сапарға шығуы мүмкін, ол қандай болса да қызықты болады. Көп ұзамай барлық жұмбақтар шешілетін болады. Негізгі міндет көтеріңкі көңіл күйді сақтау. Торпақ. Егер мүмкіндікті жіберіп алмаса, онда өз әріптестерінің құрметіне ие бола алады. Бүгін сіз мәселені шеше аласыз. Егіздер. Шығармашылық пен дизайн үшін керемет күн. Үйіңізді қайта өңдеуге немесе жұмыс кеңістігін безендіруге қамқорлық жасаңыз. Көп сөйлемеңіз, әсіресе басқалар туралы және басқалардың алдында. Шаян. Өзіңізбен өзіңіз болыңыз және өзіңізді құдіреттімін деп санамаңыз. Мүмкін емес нәрсені қайта жасауға тырыспаңыз. Арыстан. Күтпеген жерден ұтыс болуы мүмкін. Жұмыс кезінде жұмысыңызға барынша берілу қажет болады. Бикеш. Өзіңізді жаңа бизнесте сынап көріңіз, ол сәтті болуы мүмкін. Бұл күні ақшалай қаражат жұмсауды, жаңа сатып алуларды күтуге болады. Бірақ жұлдыздар сізге көп ақша жұмсамауға кеңес береді. Ақыл ойды басшылыққа алыңыз. Таразы. Сіздің арманыңыз көп ұзамай орындалады. Караокеде ән айту таразылар үшін жақсы болады. Бүгін бастық сізге риза болады. Сары шаян. Бүгін түстен кейін бәріне мүмкін емес нәрсенің мүмкін екендігін дәлелдейсіз. Жұмыс туралы хабарландыруларды оқыңыз. Осыдан жақсы нәтиже шығуы мүмкін. Мерген. Бүгінгі күні көптеген адамдар сізге тартылады. Бұл сіз үшін жағымды болады. Ең бастысы, сіздің жылуыңыз бәріне жеткілікті. Қаржы жағдайы тұрақсыз, ақша ағымын бақылау өте қиын. Тау ешкі. Бүгін біреуге мәселені шешуге көмектесе аласыз, ал олар өздерін бақытты сезінеді. Еш нәрсеге өкінбеу үшін бүгін ерекше ештеңе жасамаңыз. Су құйғыш. Маңызды мәселелерді шешуге ақыл ой әрекетіне қолайлы күн. Біреудің харизмасы сізді баурап алып, бағынуға мәжбүр етеді. Бұл сізді эмоционалды құлға айналдыруы мүмкін. Сақ болыңыз. Балықтар. Бұл күні сіз елеулі шығындар мен сатып алуларды күте аласыз. Алайда жұлдыздар тілектеріңізді реттеуге кеңес береді. Қалаған тыныштыққа үміттенбеңіз, ол болмайды. Наурыздың 9-ына арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Народное радиода Жұлдыз жорамал.